тыңдармандар, бірінші бөлімде біз сіздермен қалыптастырушы бағалаудың туризм бөлімі бойынша іске асу жолдарын қарастырсақ, келесі екінші бөлімде сіздермен бөлім бойынша және 90-дық жиынтық бағалаудың құрастыру жолдары бойынша семинарды жалғастырамыз. Жиынтық бағалау дегеніміз не? Және оны өткізудің негізгі мақсаты қандай? Әр сыныптың өзіне тән ерекшеліктері және әр пәннің өзіне тән ерекшеліктері болады. Мысалы, 11-ші сыныптың география пәнінде бізде екі бөлім берілген. Біріншісі су қорларын тиімді пайдалану, және де екіншісі туризм бөлімі. Осы бөлім бойынша сіздермен бөлім бойынша бағалау жұмысын құрастыру жолдарымен таныстырамын. Жиынтық бағалау не үшін керек? Әрине, оқушының бөлім бойынша меңгерген білім деңгейін анықтау үшін керек. Оны біз қалай құрастырамыз? Біз осы ресурстарды қайдан аламыз? Әрине, бөлім бойынша бағалау жұмысын жасаған уақытта құрастырған кезде міндетті түрде негізге алатын басты ол оқу бағдарламасы. Оқу бағдарламасында негізгі мақсаттарды ескере отырып, бөлім бойынша бағалау жұмысы құрастырылады. Назарбаев зияткерлік мектептерінің бөлім бойынша және де 90-дық жиынтық бағалау бойынша жиынтық бағалауға арналған әдістемелік ұсыныстар нұсқаулығы беріледі. Осы нұсқаулықтардағы қадамдарды ескере отырып, және де нұсқаулықтағы берілген ережелерді ескере отырып, бөлім бойынша және де 90-дық жиынтық бағалау бойынша тапсырмалар құрастырылады. Осы бөлім бойынша бағалау жұмысының негізінде нені ескеруіміз қажет? Біріншіден, тақырыпты аяқталғаннан кейін жинақтаған мен оқушының бойындағы жинақтаған дағды мен деңгейді анықтауды тексеру үшін құрастырылады, және де аталған бағалаудың түрінің негізгі мақсаты жіберілген кемшіліктердің кезінде алдын алу болып табылады. Бөлім бойынша жіберілген қателіктері 90-дық жиынтық бағалауда жіберілмеуі тиіс. Оқушының мүмкіндіктері, яғни осы бөлім бойынша жіберілген қателіктерін уақытында ескерсе, 90-дық бағалау жұмысын жазған уақытта осы қателіктерді жібермейді. Бөлім бойынша жиынтық бағалауға арналған тапсырма оқу мақсаты мен бағалау критерийлеріне сәйкес құрастырылады. Әрбір пәннің жиынтық бағалауға арналған тапсырмалардың үлгілері берілген әдістемелік ұсыныстары педагогикалық өлшемдер орталығы дайындайды. Және де әрбір ұстаз оны нұсқаулық ретінде алуы тиіс. Туризм және Қазақстандағы туризмнің дамуы бөлімі бойынша жиынтық бағалау қалай құрастырылады? Осы бойынша біз нені ескеруіміз керек? Ең алдымен оқу мақсаттары, таңдалған оқу мақсаттары беріледі. Мысалы, туризм бөлімінде туризмнің артықшылықтары мен кемшіліктерін білу мақсаты, Қазақстандағы туризмнің даму мәселелерін білу мақсаты, және де жоғарғы деңгейдегі ойлау дағдыларын тексеру мақсаты ол туризм индустриясын дамытудағы алғышарттар ретінде халықтың сана сезімін өзгерту жолдарын анықтау деген мақсат беріледі. Осы мақсаттардың қандай деңгейде меңгерілген тексеру үшін бағалау критерийлері құрастырылады. Бірінші бағалау критерийі туризмді дамытудың артықшылықтары мен кемшіліктерін атайды оқушы. Екіншісі, Қазақстандағы туризм дамуындағы мәселелерді топтастырады, табиғи және экономикалық себептерін түсіндіреді, және соңғы үшінші мақсат, бағалау критерийі, туризм индустриясының дамуындағы халықтың сана сезімін өзгерту жолдарын талдайды. Осы орайда
оқушылардың ойлау дағдыларының қандай деңгейлері тексеріледі? Ол қарапайым білу түсіну, қолдану және жоғарғы деңгей дағдылары тексеріледі. Орындалу уақыты 20-25 минут. Осы орайда, осы бөлім бойынша екінші мақсатқа негізделген мынадай тапсырма құрастырылды. Кестеде Қазақстан туризм дамытудың негізгі мәселелері көрсетілген. Осы мәселелердің пайда болуын, табиғи және экономикалық себептерін түсіндіріңіз деген тапсырма берілді. Кесте 3 бағаннан құралған. Бірінші бағанда көтерілген Қазақстандағы негізгі мәселелер. Осы тапсырма бойынша оқушы табиғи себептерін және экономикалық себептерін анықтап жазу керек. Негізгі мәселелердің біріншісі болып табылатын ол құрлықтық мемлекет болуына байланысты климат ерекшеліктері. Яғни табиғи себептерінде оқушы климат ерекшеліктеріне сәйкес табиғи себептерді жазуы тиіс. Экономикалық себептері құрлықтың ішінде орналасқандықтан климат ерекшеліктерін ескере отырып, экономикалық себептерін оқушы анықтайды. Екінші негізгі мәселелердің бірі бұл мемлекеттің болуына байланысты мәселе. Яғни осы тұста оқушы табиғи себептерін қарастырған уақытта физикалық себептерді қарастыру қажет. Және жауапта физикалық себептерді қамтитын жауаптар болуы тиіс. Экономикалық себепте мемлекеттің болуына байланысты қандай негізгі экономикалық әлеуметтік себептер болады? Осыны бір-бірлеп жазу қажет. Және негізгі мәселелердің үшінші мәселесі бұл туризм саласындағы дамытудағы кадр мәселесі болып есептеледі. Яғни осы тұста оқушы табиғи себептерін толық жазып беру керек. Туризм саласындағы дамытудағы кадр мәселесін біз экономикалық себептерін қарастырамыз. Яғни оқушы осы тұста Қазақстандағы туризм саласындағы кадр мәселесі бар екендігін экономикалық себептер арқылы жазып беру тиіс. Жоғарғы деңгейдегі білім деңгейлерін анықтау үшін және жоғарғы деңгей дағдыларын тексеру мақсатында мынадай тапсырма ұсынылды. Сіздің аймақта жаңа туристік орталық ашылды. Соған байланысты сіздің жеке басыңыздағы өзгерістер болды. Өзгеріс түрлерін талдаңыз. Осы өзгерістерді екі түрлі стратегияда талдаңыз деген тапсырма берілді. Яғни, оқушы осы тапсырмада өзінің бойындағы өзгерістің түрлерін ашық түрде жазуы тиіс. Яғни, жеке ішкі өзгерістерін, жеке сыртқы өзгерістерін, танымдық өзгерістерін және де эмоциялық өзгерістерін жазуы тиіс. Сонымен қатар ол туристік орталық ашылмас бұрын туризм жайлы өзінің жеке өзгерісі қандай болған жазса, келесі туристік орталық ашылғаннан кейін оның туризм жайлы және туризм жайындағы білімі қандай деңгейде болды, оның жеке сыртқы өзгерістері, ішкі өзгерістері қандай деңгейде екен жазуы тиіс. Және оның жеке дамуы, туризм тақырыбы бойынша, туризмнің көзқарасы бойынша жеке дамуын жазуы тиіс. Бөлім бойынша бағалау жұмысын жауап парақтарында тексерген уақытта міндетті түрде астында дескрипторлар беріледі. Дескриптор дегеніміз не? Тапсырмаларды орындау кезіндегі нақты қадамдарды көрсететін сипаттама. Осы бөлімнің дескрипторларына назар аударатын болсақ, туризм бөлімінде бірінші тапсырмада туризмнің артықшылықтары мен кемшіліктері анықтау деген бағалау критерийлері берілді. Және де осы орайда сурет берілген. Осы сурет бойынша оқушыда қандай
дағдылар тексерілді? Әрине қолдану және талдау дағдылары тексерілді. Және де қандай дескрипторлар берілді және ол үшін неше балл беріледі? Мысалы, туризмді дамытудың бір артықшылығын жазса, оқушыға 1 балл берілді. Туризм дамытудағы екінші артықшылығын жазатын болса, 1 балл беріледі. Туризм дамытудың бір кемшілігін оқушы көрсете алса, 1 балл беріледі. Туризмді дамытудың бір кемшілігін жазса, оқушыға 1 балл беріледі. Туризмді дамытудың екінші кемшілігін ұсынса, 1 балл беріледі. Яғни, әр дескриптор 1 баллмен бағаланады. Қазақстандағы туризмді дамытудың мәселелерін топтастырса, табиғи және экономикалық себебін түсіндірсе оқушы, және де қандай климаттық ерекшеліктерді ескеретін болса, онымен қатар оның себебін түсіндіретін болса, 1 балл беріледі. Климат ерекшелігіне байланысты болған экономикалық себепті түсіндіріп жазса, 1 балл беріледі. Мемлекеттің дамуына байланысты болатын табиғи себептерді түсіндірсе, 1 балл беріледі. Мемлекеттің дамуына байланысты болатын экономикалық себептерді көрсететін болса, 1 балл беріледі. Және кадр мәселесіне байланысты болатын табиғи себептерді нақты түсіндірсе, неліктен ол солай болғанын 1 балл беріледі. Кадр мәселесін байланысты болатын экономикалық себептерді түсіндіріп көрсетсе, 1 балл беріледі. Келесі 3-ші тапсырмада туризм индустриясын дамытудағы халықтың сана сезімін өзгерту жолдарында мынадай дескрипторлар құрастырылған. Жеке ішкі себептерін талдайды, 1 балл. Жеке ішкі және сыртқы себептерін талдайды, 1 балл. Танымдық себептерін талдайды, 1 балл. Коммуникативті себептерін талдайды, 1 балл. Және өзгерістерді 2 түрлі талдап, және өзгерістерді көрсететін болса, оған да 1 балл беріледі. Жалпы туризм бөлімі бойынша негізгі жалпы балл 15 балл болды. Ал сіздердің таңдауыңыз бойынша, бөлім бойынша бағалаудың ең минималды баллы 7 балл болу керек. Максималды балл 20 балл болу керек. Ол пән ерекшеліктеріне сәйкес. Әр бөлім бойынша бағалау жұмысын өткізгеннен кейін мұғалім рубрика толтырады. Рубрика не үшін керек? Және рубрика дегеніміз не деген сұраққа жауап іздесек. Рубрика бұл бағалау критерийлеріне сәйкес білім алушылардың оқу жетістіктері деңгейлерін сипаттау тәсілі болып есептеледі. Мысалы, туризм бөлімінде қандай рубрика құрастырылды? Рубрикада бағалау критерийлері көрсетіледі әр тапсырма бойынша. Төмен деңгейдегі, орта деңгейдегі және жоғарғы деңгейдегі меңгеру деңгейі көрсетіледі. Мысалы, туризм дамытудың артықшылығы мен кемшілігін анықтайды деген бағалау критерийні егер оқушы төмен деңгейде меңгерсе, онда сіз туризмді дамытудың артықшылығы мен кемшіліктерін жеке аймақтық мысалға ала отырып анықтауды қиналады деген бөлімге плюс қоюыңыз қажет. Орта деңгейде егер меңгеретін болса, оның жауабы туризм дамудың бір немесе 2 артықшылығы мен туризм дамудың бір және екінші кемшілігін жеке аймақтық мысал ретінде ала отырып анықтауға қателіктер жіберілсе, онда орта деңгейді қоясыз. Егер оқушы ешбір қателіксіз туризм дамудың артықшылығы мен кемшілігін анық көрсете алса, онда жоғарғы деңгейді таңдайсыз. Екінші тапсырма. Бағалау критерийі Қазақстандағы туризмді дамытудың мәселелеріне топтастырады, табиғи және экономикалық себептерін түсіндіреді деген бағалау критерийні егер оқушы төмен деңгейде жазатын болса, онда ол қателіктер жіберіп немесе қиналып жазады. Яғни оны анықтау үшін оқушының жауабын мұқият зерделеп оқуымыз қажет.
Қазақстандағы туризмді дамытудың мәселелерін топтастыра отырып, табиғи және экономикалық себептерін түсіндіруде қиналса, төмен деңгейде балл қоямыз. Егер де орта деңгейде болатын болса жауабы, онда бір немесе екі қате жіберуі мүмкін. Ал егер де жоғары деңгейде болатын болса, қатесіз Қазақстандағы туризм дамытудың мәселелерін топтастырып, табиғи және экономикалық себептерін түсіндіре алады. Яғни оқушы егерде бір қатесіз берілген бағалау критерийіне сай тапсырманы орындайтын болса, онда жоғарғы деңгейде баға береміз. Келесі үш тапсырмада туризм индустриясын дамытудағы халықтың сана сезімін өзгерту жолдарын талдайды деген бағалау критерийінде егерде төмен деңгейде орындаса, онда туризм индустриясын дамытудағы халықтың сана сезімін өзгерту жолдарында екі стратегияда талдау жасау кезінде қиналады деген бөлімді таңдаймыз. Егерде оқушы орта деңгейде жазатын болса, жеке және ішкі коммуникацияның өзгерістерін даму бойынша түрлі екі стратегия қолданған кезде қателіктер жібереді деген бөлімді таңдауымыз қажет. Ал егерде оқушы қателіксіз дұрыс орындайтын болса, онда жоғары балл қоюымыз қажет. 90-дық жиынтық бағалаудың спецификациясы мазмұны құрылымын анықтайтын келесі ақпараттардан тұрады. Яғни 90-дық жиынтық бағалау бізде 1-ші, 2-ші, 3-ші, 4-ші 90-нан кейін жазылады. 90-дық жиынтық бағалаудың мақсаты бұл оқушылардың 90 бойындағы меңгерген білім деңгейін тексеру болып табылады. Және де 90-дық жиынтық бағалаудың спецификациясында мазмұны мен құрылымында келесі ақпаратты ескеруіміз қажет. Пән бойынша күтілетін қандай нәтиже? Пән бойынша ойлау дағдыларының деңгейлерінің сипаты қандай? Ойлау дағдыларына деңгейіне байланысты тексерілетін мақсаттарды 90-дарға бөлу. 90-дық жиынтық бағалаудың ережесін сақтау, 90-дық жиынтық бағалаудың спецификациясына шолу, 90-дық жиынтық бағалау тапсырмаларын сипаттамасымен танысу, 90-дық жиынтық бағалау тапсырмалардың үлгілерін қарап, тапсырмалардың балл қою кестелеріне назар аудару. Әр мектепте ұсынылған үлгілерді қолдануға немесе өз бетінше тапсырма құрастыруға мүмкіндік берілген. 90-дық жиынтық бағалау тапсырмаларын құрастырған уақытта спецификацияға сәйкес және де бір параллельде барлық сыныптарда бірыңғай талаптар негізінде жүзеге асырылады. 90-дық жиынтық бағалау міндетті түрде спецификацияға сәйкес құрастырылуы қажет. Тест спецификациясындағы тапсырмаларды бағалаудың мазмұны, оның форматы, сонымен қатар тапсырмалардың негізгі мазмұнын сипаттамасынан құралған. 3-ші 90 бойынша туризмнің бөлімі бойынша 90-дық жиынтық бағалау тапсырмалардың сипаттамасы берілген. Әр ұстаз 90-дық жиынтық бағалау жұмысын құрастырған уақытта осы сипаттамаға назар аудару керек. Туризм және Қазақстандағы туризмнің дамуы бөлімі бойынша 3-ші 90-да жиынтық бағалау тапсырмаларының сипаттамасында тексерілетін қандай мақсаттар екен? Бірінші мақсат туризмнің түрлерін білу. Екіншісі туризмнің кемшіліктері мен артықшылықтарын білу. Үшіншісі туризм индустриясындағы алғышарттар ретінде халықтың сана сезімінің өзгерту жолдарын анықтау. Және соңғысы жергілікті халықтың шетелдік туристерге қарым-қатынасын анықтай алу деген мақсаттар берілген. Осы мақсаттарды тексеру үшін
ойлау дағдылары деңгейін анықтауымыз керек. Мысалы, бірінші мақсатта туризмнің түрлері және олардың анықтамасын білу мақсатында қолдану ойлау дағдысын қолдануға болады. Және де тапсырма саны біреу болады, шамамен 3 балл берілген. Және осы тапсырманы құрастырған уақытта оқушылар қысқа жауапты ұсыну қажет. Туризмнің артықшылығы мен кемшілігі деген мақсатты анықтау үшін, тексеру үшін, қолдану ойлау деңгейін қолданған жөн. Және де мұнда толық жауапты сұрақ құрастырылуы керек. Шамамен 4 балдың шамасында. Туризмнің индустриясындағы дамытудың алғы шарттары ретінде халықтың сана сезімінің арттыру, өзгерту жолдарын анықтау мақсаты бойынша жоғарғы ойлау дағдыларын тексеру мүмкіндігі бар. Және де тапсырманы міндетті түрде толық жауапты болу керек, шамамен 4-5 балды қамтуы тиіс. Және соңғы мақсат, жергілікті халықтың шетелдік туристерге қарым-қатынасын анықтай білу, мұнда да жоғарғы деңгей дағдыларын бойынша ойлау деңгейлерін тексеріледі. Сонымен қатар, осы мақсатта міндетті түрде оқушылардың толық жауап беретін тапсырма құрастырылу керек. Шамамен 4 балл беріледі. Енді тапсырмалардың үлгілеріне назар аударатын болсақ, мысалы, оқу мақсаты берілген бізде туризмнің түрлері және туризмнің осы түрлеріне анықтама беру мақсаты бойынша мынадай тапсырма құрастырылған. 3 сурет берілген. Осы 3 суреттің туризмнің қандай түрі екені оқушы анықтауы керек. Сурет арқылы бірінші, екінші, үшінші суреттегі оқушылар туризм түрлерін анықтап, балл қою кестесінде оның жауаптары беріледі. Мысалы, бірінші суретте бізде спорттық туризм, екінші суретте мәдени туризм, және үшінші суретте жағажай туризмі берілген. Әр жауап 1 балмен өлшенеді. Келесі тапсырма Қазақстанның туристік нысаны көрсетілген. Осы тақырып бойынша оқушы нені анықтауы тиіс? Міндетті түрде туризмді осы жерде қандай түрін дамытамыз, осы суретті көре отырып, және де оқушы өз жауабын дәлелдеу керек. Келесі сұрақта туризмнің осы жерге тигізетін бір кері әсерін жазу керек. Яғни, осы суреттің аясында оқушы туризмнің кемшіліктерін бір ғана жауаппен жазуы керек. Және ол 1 балмен бағаланады. Туризмнің жергілікті халыққа тигізетін 2 жағымды әсерін оқушы жазуы керек. Қандай әсерлерге ие болады екен? Мысалы, оқушының мүмкіндік жауаптары берілген балл қою кестесінде. Бірінші сұраққа спорттық экологиялық жаяу немесе таулы аймақтар, ағаштар, таза ауа деген жауап берілсе, онда 1 балмен бағаланады. Екінші сұрақтағы экожүйенің бұзылуы, қоқыстардың, ағаштардың сынуы деген кері әсерді жазатын болса, 1 балмен бағаланады. Си сұрағындағы туризмнің жергілікті халыққа тигізетін 2 жағымды әсерінде егер де оқушы аймаққа жалпы ішкі өнімнің өсуіне әсер етеді, жұмыстың болуы, жаңа жұмыс орындарының ашылуы деген жауап берілсе, онда әр жауап 1 балмен бағаланады. 90-дық жиынтық бағалаудың, ұйымдастырудың және де өткізудің басты мақсаттарының бірі ол оқушының 90 бойынша меңгерген бөлімдердің мақсаттары мен меңгерген білімдерді тексеру. Осы 90-дық жиынтық бағалау және бөлім бойынша бағалаудың тапсырмаларын талдау және де оның жасалу жолдарын
осы семинарда сіздер көрдіңіздер. Және де сіздердің жұмыстарыңызда осы берілген қадамдар және де берілген нұсқаулықтар сіздер тиімді пайдаланады деп ойлаймын. Екінші семинардың бөлімінде біз сіздермен 90-дық жиынтық бағалау және бөлім бойынша жиынтық бағалауды құрастыру мен оларды қалай бағалаудың тиімді жолдарын мен сіздерге ұсындым. Назарларыңызға рахмет.